Биыл Қазалыда кәсіпкерлікті дамыту бағытында құны 2 миллиард теңгені құрайтын жобалар қаржыландырылмақ. Алтайда қаржының жартысы игерілді. Жалпы осы салада 9 жаңа жұмыс орны ашылды. Бұл туралы Қазалы ауданының әкімі Мұрат Ергешбаев журналистерге арналған баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Бүгінде Қазалыда кәсіпкерлік субъектілер саны 4430-ға жетті. Жарты жылдықтың өзінде жаңадан 581 тіркелген. Бұл аудандар арасындағы ең жоғары көрсеткіш. Жалпы бизнес құрылымдарының белсенділігін арттыру бағытында ауқымды жұмыстар атқарылды. Ең басты мәселе сол кәсіпкерліктердің белсенділігін арттыру. Қандай белсенділігі, қай жағдай, қандай дәрежеде, қандай пайызбен жақтырылады. Қазір сол барлық кәсіпкерліктің 76, ең жылдың басында сол белсенділікті кәсіпкерліктің арасында 76% құрады. Енді біздің азаматтардың, қызметкерлердің қызметінен жұмыстардың арқасында бұл 82%-ға жетті белсенділік. Бұл енді айта керек, жоғары аудандардың арасында ең жоғары көрсеткіш деп айтуға болады. Негізінде жыл аяғына дейін біз оны 86%-ға жеткіземіз деген межеміз бар. Оған барлық ауданның мүмкіндіктері бар. Ауданымызда 89 жобаны белгілетіп 373 миллион теңге қаражат алынған. Бұдан бөлек бізде екінші деңгейлік банкілерде барлық банкілер, то есть Қазалының кәсіпкерлері Қызылорда басқа банкілердің несие алғаны 561 миллион теңгеге жетті. Аудандағы өндірістік аймақта жалпы құны 172 миллион теңгені құрайтын 8 жоба бойынша жұмыстар жүргізілуде. Бүгінде оның 4-еуі іске қосылды. Сонымен қатар құс фермасын салуға инвесторлармен келісім жасалуда. Ерекшелігі қанаттыларды өздері өсіретін болады. Құстың балапанын сатып беріп 300 теңгеден күз айында уже дайын үлкен үйрек дейді, жаңа үйрек тауып, соны қайтадан сатып алу жұмыстарына дайындап, сонда келісіміз бар. То есть бұл жерде жалпы негізі айналысуға тиімді, оңай екен, себебі балапанын аламыз, асырап өсіріп болғаннан кейін бізді сататында, бізді сатып алатында мекемеміз бар дегендей. Экономиканың тірегі саналатын кәсіпкерлікті дамыту үшін күре жолдың маңыз жоғары. Дегенмен ауданда автомобиль жолдарының 67% ғана қанағаттанарлық деңгейде. Түйткілдің түйінін тарқату мақсатында 9,7 миллиард теңгені құрайтын жоба жасалып, қаржыландыруға ұсынылды. Жол деген кәсіпкерлікті дамытуға үлкен үлесі мол екен. Және де сол дарияның арғы бетінде Арал ауданының 6 елді мекені сол Асейіт көпірі арқылы қатынайды. Жалпы негізінде ауданның кәсіпкерлері жаңағы Қармақшы ауданы мен Байқоңыр қаласы Арал ауданының тұрғындарын барлық азық түлікпен сауда саттықпен қамтамасыз етеді. Сондықтан осы мәселе үлкен күрделі болады деп мен ойлаймын. Негізінде сол бөлінген 4 миллиардқа жуық қаражат биылға бөлінген, келесі жылы сол қалған 4 миллиардты болса, онда біз толыққанды ауыл арасындағы жолдарын барлығымыз. Ендігі кезек енді ауылдың ішіндегі жолдар, кент пен қаланың ішіндегі жолдарды. Оған біз кентке 10 жобаны дайындатып, қазір дайындап жатырмыз. Жобалар сәтті жүзеге асса, жыл соңына дейін кәсіпкерлік саласының өзінде жаңа жұмыс орындары 900-ге жетеді. Тажмұрат Әлжанов, Иса Шәріп, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.